Assalamu alaikum, kadirmende körermen. Siz ben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maktaular men şükürçülükter bolsun. Mine arağa apta salıp, özderiñizben kayta kavuşup otırmız. Bugüngi takırımız meyirim. Studiyamızdın konağı İslam tanuşu Gaziz Jüsüpöv. Arnamızga hoş geldiniz, Gazike. Razı olsun. Allah bereket. Şimdi Allah'ın adamzatka degen meyirimi jäne Peygamberimizin oğan Allah'ın iyiliğinin selamı olsun. Mirimdilik jönünde Kur'an'da ne deyip aytılgan? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala sayyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Jalpı Allah subhanahu wa taala özining Kur'an'ında özining mirimdiligi turalı jäne özining mirimdiligi men jiberген Peygamberi turalı Tövbe suresinde aytadı. Sendердин өз араларыңнан хақ пайғамбар келді дейді. Яғни пайғамбардың келуі Аллаһ Тағаланың мейірімінен. Сол пайғамбар өте мейірімді екенін айта келе, пайғамбар сендердің бір қиыншылықтарға ұшырауларың оның жанына қатты батады дейді. Және ол мүминдерге өте мейірімді, өте бияз екендігін айтады. Сонымен қатар Али Имран сүресінде Allah Subhanahu wa Taala Peygamberimiz Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in mirimdiligin özünün mirimdiligin arkasında mirimdi bolup durgandığı turalı aytadı da Ya Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem senin adamlarga jumsak mirimdi biyazı boluğun Allah Taala'nın rahmının arkasında. Eğer de sen olarga jaña kasındagı sahabalarına aytıp tur, olara katty bolganında Dürekü bulğanında onların senin aynalandan bär ketip qaladı. Bärin qasından ketip qalğan güyinde tabatın edin. Sonduqtan onlarga merimdi bol deydi. Jäne onlar üşin keşirim tile dep Allah Taala özinin merimdiligimen tüsürgendigin aytadı. Sonmen qatar tağı bir ayatında külli älemge rahim retinde rahim etu üşin gana tüsürgendigin aytadı Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Бәрекелді енді белгілі сахаба Анас ибн Маликтің өзі мысалы оның анасы кішкентай кезінен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға қызмет етуге жіберген болатын, берген болатын тәрбиесіне. Сол кісінің бір енді сөзі бар емес пе жаңағыдай? Иә. Айтып кетсеңіз. Қандай Анас радиаллаһу анху 10 жыл қызмет еткен ғой. Кішкентай кезінен Анас әкеп бергеннен кейін. Сол Анас радиаллаһу анху айтады, мен қандай да бір істі істей алмай қалсам Peygamberimiz salsam tapsırgan istey almay qalsam nege bittin bir narseni jasap qoysam nege bulay jasadın dep meni şarşattın qoy degen siyaqtı mağnadağı sözdi eş qaşan mağan aytqan emes deydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonçalıqtı merimdiligi sosun endi ardaqtı peygamberimizdin sallallahu aleyhi ve sellem balalarga degen misalı merimdiligi de erekşe bolğan e tipte bir kezilgen bala qolundan jetektep жетектеп алып кететін деген де бір әңгімелерді айтылады мысалы. Иә, Мединаның қандай бір кішкентай қызы болсын, кішкентай бір баласы болсын, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламды кез келген өзінің ісінде қолынан жетектеп кете алатындай мейірімді еді деп сипаттайды сахабалар пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва салламды. Және бір оқиға болған сол кезде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва салламға бір кісі өзінің үйіне құрмаға ұрлыққа түскен ұрлап жеген бір баланың оқиғасын келтіреді. Сол кезде әлгі бала пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллама сені пайғамбар қалып барам деп жаңағы желкелеп алып келген кезде қатты қорқып пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам алдына келген кезде пайғамбарымыздың бірінші сөзі балапаным, ботақаным деген сөзбен бастап әлгі баланың мейірімділікпен алдында өзін еркін ұстауға ең бірінші жаңағы қарым-қатынас солай басталатын болған да балаға. Сонда бала еркін неге оны ұрлап жедің деген кезде бала еркін өзін жаңағы еркін ұстап қарным ашқасын жеп едім дейді енді қарның ашса жерге түскендерін же деп сондай жаңағы мейірімділікпен қарайтын болған ғой пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам енді пайғамбарымыздың оған алланың игілігімен сәлемі болсын өзінің немерелеріне деген мейірімі туралы да бізге жеткен әңгімелер бар сол жөнінде айтып кетсеңіз енді сахабалардан осы туралы айтады жаңағы немерелерінің бір күні жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам құтпа оқып тұрған кезінде Хасан мен Хусейннің адамдардың арасынан
жаңағы сүрініп, үстінен өтіп, жаңағы пайғамбарымызды көріп, соған қарай жүгіріп келе жатқан көріп, пайғамбарымыз алсам, құтба оқып тұрған жерінен түсіп, екеуін жаңағы мейірлеріне сүйіп, қайтадан құтбасын жалғастырғандығы туралы айтады. Екінші тағы да осындай бір хабарда, бір күні дейді жаңағы пайғамбарымыз алсам, намазда қасына Зайнаптың баласын, Хусейнді алып келген еді дейді. Сонда жаңағы қасына келіп қойып-қойып намазды оқиды. Бір сәждесі соншалықты ұзақ болады. Осы хадис жеткізген сахаба бір кезде мен басымды көтеріп қарадым дейді. Қарасам Хусейн пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уәссәламның желкесіне отырып алған екен дейді. Сосын қайтадан басымды қойып жата бердім дейді. Ұзақ болдық дейді сәждеде. Сосын намаз біткеннен кейін жаңағы сахабалар сұрай бастады. Аллаһтың елшісі бір сәждеңіз соншалықты ұзақ болды, Джибрил келді ме? Уахи келді ме сізге? Деген сұрақты қойған кезде пайғамбарымыз ислам жауабы Хусейн желкеме отырып алды, сол құлап қалмасын деп ұзақ жатқан едім деген. Соншалықты жаңағы балаға деген мейірім, немерелеріне деген мейірімі. Қызығын бассын, құмарынан шықсын деген енді ойының еді, несі ғой енді, сондай оймен ойдан туындаған амал ғой енді. Сосын тағы бір енді сахаба болар деп ойлаймын. Әлде бір кісі келіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламға пайғамбарымыздың өзінің немерелеріне деген жаңағы мейірімін көрген кезде, е Алланың елшісі, менің 10 балам бар, бірақ мен бұлай жасамаймын деген, жасамаппын дегендей бір әңгіме айтады ғой. Бір бедуин келіп айтады жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламға, жаңағы өзінің немерелерін сүйіп жатқанын көріп, Аллаһтың елшісін тек жаңағы жүректе Аллаһ қана деп есептеп жүрген бедуин ғой енді. Басқа бір нәрсеге махаббаты болмайды ма деген түсінікте келіп тұр ғой. Сосын Аллаһтың елшісіне айтады саллаллаһу алейхи уәссәламға, Аллаһтың елшісі, менің 10 балам бар, бірде бірін сүйген емеспін дейді. Сонда жаңағы мейірімнің жерде жүрген кездегі Аллаһ тағаланың алдындағы құлшылықпен қосып адамдардың арасындағы мейірімнің болатындығын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам Аллаһ тағаланың салып берген мейірімінің болатындығын айтып түсіндіріп ол кісіге сабақ береді. Сенің жүрегіңе Аллаһ мейірім салмай қойса, мен не істейін деген сөзбен аяқтайды сөзін. Яғни Аллаһ тағаланың берген мейірімі арқылы, яғни балаға деген мейірімді атана Аллаһтың мейірімін өз арқылы көрсететіндігімен сабақ береді ғой. Яғни енді мынау жер бетіне пайғамбарлардың жіберілуінің өзі, Құранның түсуінің өзі сол Аллаһ тағаланың бір адамзатқа деген мейірімін көрсететін нәрселер ғой енді. Енді Абай айтады, Хакім Абай айтады, махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланың жанынан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және хақ жолы осы деп әділетті дейді. Яғни адамдардың бір-бірін жақсы көруі, және бір-бірін Алла разылығы үшін жақсы көруі мұсылман үшін міндет екенін білеміз мысалы. Ал енді ерлі зайыптылардың арасындағы өзара сүйіспеншілігі баянды болу үшін не керек жалпы? Жалпы ерлі зайыптылар тақырыбын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам өзінің әйелдері арқылы көрсетті. Адамзаттың үлгісі ғой пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламды Аллаһ тағала таңдады бізге үлгі етіп. Енді барлық жағынан соның ішінде осы отбасында да біз ең бірінші пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламнан үлгі алуымыз керек. Жалпы екі кісі неке қидырған кезінде біз сыйлық беріп жатады адамдар. Көзімізге көрінетін нәрселер ғой енді. Некенің үстінде той ғой деп сыйлық беріліп жатады. Осы кезде Аллаһ тағаланың сыйлығы болады екен сол некелесіп жатқан кісілерге. Ол қандай сыйлық дейтін болсақ, Рум сүресінің 21-ші аятында баяндайды Аллаһ тағала. Оларға сүйіспеншілік біріншісі, махаббат. Сүйіспеншілік, сосын мейірімділік. Осы екі сыйлықты Аллаһ тағала береді екен. Сосын адамның өзінің қолына тапсырады екі ерлі зайыптыларға Аллаһ тағала. Оны күшейтуді. Оны бірінші міндет Аллаһ тағаланың алдында зор жаңағы әйелге уәде берген ер кісі бірінші осы сыйлықты өзі жаңағы отбасының иесі болғаннан кейін әйеліне көрсету керек. Бірінші жаңағы махаббатты, одан кейін мейірімділікті. Отбасының тірегі деп те атайды ғалымдар бұны. Отбасының тірегі сүйіспеншілік пен мейірімділік деп атайды. Бұл отбасы берік болу үшін, бақытқа жету үшін осы Аллаһ тағаланың берген сыйлығын ары қарай күшейту үшін махаббат
бен жаңағы мейірімділікті танытқан сайын дейді ғалымдар айтады. Әйелдің махаббаты артады дейді. Әйел де сол сияқты мейірімділік танытатын болса, күйеуіне, күйеуінде махаббат артады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы туралы әдемі сөзін келтіреді. Көп қоғамда да бар ғой. Біз жақсы көріп қосылып едік, бірақ арғай жараспай деген сөздер айтып жатады. Оған керек нәрсе оның тірегі жаңа Аллах Тағаланың берген сыйлығы сүйіспеншілік пен мейірімділікті өздері сол бойынша жұмыс істеп, сол бойынша күшейтіп отпаса болмайды екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осыған байланысты сендер бір-бірлеріңе жаңағы сүйіспеншілікті күшейтудің құралын пайғамбарымыз әдемі келтіріп береді. Мынау тіл дейді. Әдемі сөйлеу дейді. Бір-бірлеріңе әдемі сөйлеп отырсаңдар дейді. Мынау Аллах Тағаланың жаратқан құлағы жақсы сөзді ғана естігісі келеді екен ғой негізі. Отбасында жаңағы бір-біріне дұрыс емес сөздері, дөрекі сөздерді айтып жатса, онда құлақ басқа жақтан іздейді екен сөзді, жақсы сөзді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдын алып, бір-бірлеріңе сыпайы сөйлеңдер. Жаңағы махаббаттың артылуы үшін, сүйіспеншіліктің артуы үшін сыпайы сөйлеңдер дейді да. Адам енді былай айтқан кезде пайда жағын ойлайды ғой. Пайда көнемін десек те болады, былай айтқан кезде не пайдасы бар бұның? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям пайдасын айтып кетеді. Дәрежелерін Аллах Тағала жоғарылата береді ғой дейді. Дүниеде де, ахиретте де. Жылы сөз. Осы жылы сөз жетіспей жатады көбінесе. Көбісінің жаңағы сүйіспеншілігі некеге шейін болып, некеден кейін дөрек сөздер басталып жатады ғой бізде. Енді сонда ерлі зайыптылардың нағыз махаббаты, нағыз сүйіспеншілігі некеден кейін басталады ғой. Некеден кейін басталу керек. Некеден кейін Алла Тағала олардың жүрегіне сонда мейірім салып қояды. Мейірім салып қояды. Осыны жаңағы күшейтуді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып жатыр ғой енді. Аллах Тағаланың берген сүйіспеншілікпен мейірімділіктің құралдарын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып отыр. Біріншісі жаңағы тілмен жақсы сөйле, сонда жаңағы дәрежеңді жоғарылата береді Аллах Тағала. Екеуіне де, әйелге де, ерге де жылы сөз, тегін сөз ешкімнен сатып алып жатқан жоқ, біреуден сұралып алып жатқан жоқ. Осы нәрсені негізі қолға алған жақсы екен да жаңағы ерлі зайыптыларға. Одан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям екінші нәрсені қосады. Одан кейін мейірімділік көрсет оған дейді. Екі нәрсені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям баса айтқан. Бұл отбасының жаңағы құралып қалуына мейірімділік көрсетсең, Аллах Тағала ырзығыңды көбейтеді деп оның да пайдасын айтып кеткен. Мысалы енді өкінішке орай бізде енді қазір енді көп ерлі зайыптылардың бір біріне деген махаббаты дейміз, сүйіспеншілігі некеге дейін басталып кетеді де неке қиылған кезде керісінше жаңағыдай бір аралары суып кетіп жатады. Суып кетіп жатады. Енді некенің жүрегі сүйіспеншілік болса, некенің тірегі ол жауапкершілік деп ойлаймын енді. Өйткені Омар радиаллаһу анхудың сөзі болу керек. Мысалы сіз мейірімділік, сүйіспеншілік дейсіздер, ал енді жауапкершілік, қамқорлық қайда қалады дегенде бір сөз бар екен. Қамқорлық және өйткені арада жылдар өте келе адамдардың арасындағы кешегі қатты қызу сезімдер әрине өзінің бәрінің біраз басылады да адамдар махаббаттары өшіп қалғандай сезінеді екен де, бірақ негізі қамқорлық деген бар ғой деп айтады. Жауапкершілікке қарайды. Машалла, өте дұрыс айтасыз. Бұны жаңа айттым ғой, нені Аллах Тағаланың Құранында да бар, әйелдер туралы айтады, олар сендерден зор серт алған деп, еркісіге. Еркісі оны жаңағы некеге алған кезінде, мен бұны қамқорлығыма аламын деген жауапкершілік жасыз айтқандай. Осы жауапкершілік болса, әйелдің ерінің алдындағы міндеттерін толық білетін болса, иншалла онда отбасы дүниеде ғана бақытты болмай, ахиреттің де бақытына жалғасып кетер еді иншалла. Енді пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің әйелдеріне деген бір мейірімінен бір қысқаша бір мысал келтіріп кетсеңіз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның әйелдеріне деген мейірімі өте көп болған. Бір ғана мысалын айтатын болсақ, бір күні жаңағы алты кісі болды деп келеді сахабалардан. Қасында отырған кезімізде дейді, Сафия анамыз өте әдемі еді, өте тамақты әдемі істейтін еді деп Айша анамыз өзі жеткізеді осы хадисті. Сондай әдемі тамақ пісіріп қызметшісіне беріп жіберген екен дейді. Әлгі тамақты алып мен қатты қызғандым дейді. Сөйтіп алғанда тамақты жерге ұрып сындырған ғой. Табақ жерге шашылған және табақ сынған. Сол кезде енді сахабалар
не болады екен деп қарайды ғой. Өйткені пайғамбар сасалам әрбір ісінен, әрбір жүріс-тұрысынан үлгі алып жүрген кісілер ғой қасындағы. Сонда жаңа пайғамбар сасалам жымиған күйінше, қабағын шытпаған, жымиған күйінше бірінші тақырыпты жапқан. Аналарының бір қызғанған түрі осындай болады деп сахабалар я деп жаңағы тақырып жабылады. Сөйтіп барып өзі жинаған, жинап ал деген сөзді айтпаған. Не істедің мынау кісілердің көзінше ұят болды ғой деген сөзді айтпаған өзі барып сынған ыдыстың үлкендеуін алып өзі жинап барлығын жинап алып содан кейін жаңағы Айша анамыз қатты қысылып не істесем кешіріледі Аллаһтың елшісі деп сөз айтқан ғой айттым дейді сонда пайғамбарымыз алсам артын тағы да әдемі аяқтаған осындай табақ тауып осындай тамақ істесең бітті ғой барлығы деп күлдіріп жіберіп осындай мейірімділік көрсететін еді. Және бір несі бізде көбінесе осы тамақ ер кісі енді сыртта жұмыс істеп жүреді ғой. Тамақ үйге келген кезде тамақ істемей қалса бір ұрыс шығып жатады. Тамақ кешігіп атса ұрыс шығып жатады. Орыстарында өзі осы төңіректе болып жатады ғой. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам негізі үлгі алуымыз керек екенін Аллаһ тағала өзі Құранда айтады ғой. Сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам үйіне келген кезінде Айша анамыз радиаллаһу анха жеткізеді осы сөзінде тамақ жоқ еді дейді. Сосын Айша үйде не қандай тамағың бар деп қарны ашып келген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам сұраған кезінде үйде жоқ дейді тамақ. Ешқандай бір жаңағы тамақ дайындап қоймайсың ба деген сөздер айтылмастан бүгін ораза ұстай саламын деген сөзбен тақырып жауып тастаған. Одан кейін бір күні тағы келіп ораза күйінде келген екен. Нәпіл ораза ғой енді. Ораза күйінде келген кезінде бір жаңағы келген сыйлыққа келген тамақты Айша анамыз қуанып жаңағы Аллаһтың елшісін қуантатын болдым деген ниетте жүгіріп алып келген кезінде пайғамбарымыз сосын ораза. Бірақ сол жүгіріп келген ниетінің өзін қайтармай мейірімділігі соншалықты. Бүгін ораза ниетінде таңдатырып едім, әкеш тамағынан деп ана мақтап жеп жеген екен. Ашып жіберген ғой аузына. Бәрекелді. Енді мынау Алланы жақсы көру, оның пайғамбарын жақсы көру деген сияқты сезімдерді адам өзінің бойында қалыптастыру үшін істеуіміз керек мысалы. Жалпы ең бірінші Аллаһ тағаланың бізге берген нығметтерін айта беретін болсақ, таусылмайтындығын Аллаһ тағала өз Құранда баса айтады. Жалпы Аллаһ тағалаға сенгеннен кейін біреу оның нығметтерін ойлау арқылы Аллаһ тағаланы жақсы көреді. Сосын Аллаһ тағаланы жақсы көргеннен кейін Аллаһ тағаланы жақсы көруімізді дәлелдеуіміз керек қой енді. Тілмен айту жеткіліксіз екені белгілі. Енді соны Аллаһ тағала қасиетті Құранда айтады. Егер де құлдар мені жақсы көремін десе, я пайғамбар, саған ерсін. Сонда біз Аллаһ тағаланы жақсы көретіндігімізді солай ғана дәлелдейтіндігімізді заңдылығы сол ғана екен. Тек пайғамбарға еру арқылы ғана. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассаламға еру арқылы ғана дәлелдейтіндігімізді Аллаһ тағала Құранда баса айтып қойған. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламды жақсы көру деген қалай болады дейтін болсақ, оны өзіміздің бойымызда қалыптастыру қалай болады дейтін болсақ, бірінші негізі ғалымдар айтады, оның өмірбаянын оқу керек дейді. Өмірбаянымен танысуымыз керек дейді. Осы арқылы оны жақсы көру біздің бойымызда қалыптасады. Сосын пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам жаңа Анас радиаллаһу анху айтқан бір сөзі бар. Біз енді көбінесе пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның сүннаттарын орындап жүреміз ғой, оның сүннаттарын орындап жүреміз. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бір сөзінде Анас радиаллаһу анху айтады: "Ей Анас, түнде жатар кезінде, таңда тұрған кезінде бүкіл мұсылмандарға деген мейірімділігіңді оят" дейді. "Кешір жүрегіңмен. Бұл менің нағыз сүннатым" дейді. "Менің сүннатымды жақсы көрсең, ол мені жақсы көргенің" дейді. "Ал сен мені жақсы көрсең, жәннатта бірге боласың" деп айтқан сөз бар. Енді бұл бәріміздің жаңағы Аллаһ тағаланың салған мейірімімен ата-анамызға деген мейірім, баламызға деген мейірім, өзімізді жақсы көреміз, дүние мүлкімізді жақсы көреміз, біреу жұмысын жақсы көреді. Осы жақсы көрулердің барлығы Аллаға деген ең алғаш, Аллаға деген махаббаттан, Аллаға деген жақсы көрудің асып кетпеу керек. Осыны қайта-қайта біз еске салу арқылы қалыптастыруымыз керек.
Және Аллаһтың елшісіне деген махаббаттан асып кетпеу керек. Ғалымдар айтады, енді осындай бір өзіңнің жаңағы дүниеңе деген немесе әйеліңе деген, балаңа деген махаббаттар осы Аллаһға деген, Аллаһтың елшісіне деген махаббаттан асып кетіп жатса, ол махаббаттағы деген ширк деп атайды екен да. Сондықтан біз енді оны қайта-қайта осы Аллаһ тағаланың нығметтерін еске алу арқылы оның елшісіне еру керектігімізді және бізге ең үлкен насихат бұл өмірде қалып кетпейміз. Өмірден өтетіндігімізді пайғамбарымыз енді бұны аса баса айтқан. Қайта-қайта естерімізге салып жүруді және мәңгіліктің бар екенін көбісі осы Аллаһ тағала сенгенмен Аллаһ тағаланың алдында тіріліп қайтадан жауап беретіндігіне аса мән бере бермейді да. Негізгі жаңағы сенімнің күшеюіне, Аллаһ тағаланы жақсы көруімізге ұмтылуымызға, оның елшісіне еруге, оның елшісін жақсы көріп еруге ұмтылуымызға сол Аллаһ тағаланың алдында қайта тіріліп жауап беретіндігімізге сенуден қалыптасады негізінде. Ақырет күніне иман келтіру дейсіз ғой. Енді айтады мысалы, адамнан мейірім қашса, жер бетінен жақсылық қашады дейді мысалы. Енді сонда біз енді әдетте бір сөз бар ғой, әлемді сұлулық құтқарады деген. Енді осы сөзден шығатын, жаңа әлгі сөзден шығатын бұл жер бетін ең алдымен мейірім құтқарады деп айтуға болады мысалы. Жалпы мейірім азайса, мейірімнің азаюы адамдардың жүрегіндегі неге апарады мысалы? Жалпы жүректің қатаюы дейміз мысалы. Жүректің қатаюы, жалпы мейірімді болу, бұл Аллаһ тағаланың бізге салып берген бір сыйлығымен қоса, бұл әр адамның өзінің және қорғауда, оны күшейтуді Аллаһ тағала адамның қолына беріп қойған дүние ғой. Бұл адам бұдан айырылып қалуы да мүмкін екен, дым жоқ болып, мейірімділіктен жұрдай болып, мейірімділіктен жұрдай болған кезде, ол адамның қатарынан шығып кететіндей жаңағы малдың қатарына түсіп кететіндей дәрежеге барады екен. Бұл егер мейірімділік көбейсе, ол мейірімділік көбейген жерде Аллаһ тағалаға ұнайтын амал болғаннан кейін Аллаһ тағала мейірімділік көп жерге өзінің берекесі түсетіндігімен уәде етуімен қатар мейірімділік жоқ жерде жаңағы бүкіл жаңағы азғындық көбейген жерде етек алады да азғындық етек алған жерде тіпті жаңағы Абдулла ибн Мубарактың сөзі бар ғой азғындық етек алған жерде тіпті пайдалы жаңбыр да жаумай қояды содан жаңағы шөптер шықпай қояды ол бір бірімен жалғасып кетіп жатқан нәрселер сосын ол ішіндегі азғындарды тіпті жан жануарлар қарғайды деген де сөз бар яғни Аллаһ тағаланың апаты бір ауру сұрқау болсын тағы басқалардың жақындауына себеп болады екен мейірім жоғалса жұт жеті ағайынды деп жатамыз сол яғни бір сол жұртқа себепші болып қалады ғой. Бүкіл жаңағы Аллаһ тағаладан келетін апаттарға себепші болатын нәрсе адамдардың жүрегінен мейірімнің жоғалуы екен ғой. Енді мысалы сол жағы мейірімнің азаюы тағы бір мысалы өзіміздің басымызға келіп тұрған шаңырағымызға келіп тұрған ризық несібе нүркітеді ғой мысалы келіп тұрған жаңағы келіп тұрған берекенің кәдімгі жолын тосады мысалы. Бұны жаңағы отбасында мейірім болуын пайғамбарымыз салсам жаңағы мейірім болуын отбасында жаңағы бала тәрбиесіне келген кезде де барлығына мейірімділіктің болуын бұл ырзықты әкелетіндігімен жаңа сүйіншіледі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бұны жаңағы ата бабаларымыз айтып кеткен сөз бар бір күн ұрыс болған үйдің 40 күн береке қашады деп яғни отбасының берекесінің қашуына да себеп болады екен ғой мейірімнің кетуі енді мысалы кешегі өткен бабаларымыз мысалы аналарымыз осы ананың балаға деген мейірімі мысалы енді жер бетіндегі адамдардың бір біріне деген сүйіспеншілігі мейірімі туралы айтып жатыр бірақ енді мынау ананың балаға деген мейірімінің ерекшелігі неде мысалы ананың балаға деген мейірімі Аллаһ тағаланың бір салып қойған сыйы десек болады негізінде бір оқиға болады енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам кезінде жалпы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам өзінің хадисінде айтады Аллаһ тағала мейірімділікті жүзге бөлді дейді сол жүз бөліктің біреуін жерге түсірді екінші бір хадисінде айтады жаңағы жүзге бөліп бір бөлігін жерге түсіріп 99 бөлігі өзінің қасында сонда Аллаһ тағала мейірімі соншалықты үлкендігін келтіріп тұр ғой сосын жаңағы бір бөлігі жер бетіндегі адамдарға жан жануарларға жәндіктерге деп келеді яғни ананың соның ішінде ананың балаға деген мейірімділігі Аллаһ тағаланың салып қойған мейірімділігі да ол оны жаңағы одан ана ешқашан жаңағы баласына деген көрсетіп жатқан мейірімділігін ақы сұрамайды ол Аллаһ тағаланың салып қойған мейірімділігі
ишкандай онун жаңагы несине карамайт дейсиз го. Онун эңбегине де бир негиз катты бир нести. Одан жаңагы бир жакшылык көрөйүн ау деген, типти одан жакшылык көрмөсө да Аллах Таала оган мейримдилиги боло берет. Мына энди жалпы сол энди ананын балага деген мейрими тууралуу айтылды, бул түшүнүктө энди. Энди баланын энди сол анага деген мейрими мисалы, сол кичкентай кезинен онун жүрөгүндө нести үчүн жаңагыдай бир жарып үлкен бир кадимги махабатка уласуу үчүн биз кандай тәрбиені қалай беруіміз керек? Сол құндылықты баланың бойына қалай сіңіруіміз керек мысалы? Бұны ең бірінші енді жаңағы ата-ана бұған көп әсер ету керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам ол туралы айтып кеткен. Бала жалпы қыз бала болсын, ұл бала болсын, Аллаһтың берілген сыйлығы екендігін айта келеді де. Сосын біз де енді балаларымызға сыйлық береміз ғой. Соны балаларыма сыйлық бересіңдер деп Пайғамбарымыз сосын айта келеді да, балаларыңызға беріліп жатқан сыйлықтардың ең үлкені Аллаға ұнайтын тәрбие дейді. Соны жаңа бала кішкентай кезінен ата-анасы, әсіресе анасы қасында әрдайым болатын. Тек қана анасы ғана емес, әкесі де ол балаға мейірімділікті егуге көп жұмыс істеу керек. Соны ғалымдардың көбісі айтатыны, бірінші жаңағы Аллаға байлау баланы, Аллах Тағаланы жақсы көрсету. Осы жаңағы мынандай бір сөз бар бізде, ананың көңілі балада деген. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада деп жатады ғой. Енді дұрыс Аллаққа байланған бала болса, тәрбие арқылы ата-ана баланы уайымдамаса болады екен. Қалай деген кезде, жаңағы мақалдың тағы да бір қосымшасы, ананың көңілі балада, енді Аллаға байлауға, Аллахты таныстырған, сол тәрбиені берген баланың көңілі Аллада дейді екен. Демек, ол бала жүрегі мешітке байланған, Аллаққа байланған, осындай бала пайда болған кезде, оны уайымдамаса да болады екен. Бала кез келген уақытта, осы ата-ана дүниеден өтіп кетсе де, Али радиаллаһу бір сөзі бар, балаларыңды өздерің жоқ кезге тәрбиелеңдер деген. Демек, Аллах Тағалаға байлап кетсе, кез келген жерде ол баладан жаманшылық шықпайды екен. Аллах Тағала байлау дегеніміз не? Аллах Тағаланың бұйрығын орындайтын бала шығады да, сосын Аллах Тағала өзіне ешқандай серік қоспай құлшылық етуді бұйырады да, ата-аналарыңа жақсылық жаса деген бұйрығы бойынша әрқашан ол бала тіпті бес уақыт намазының өзінде Робби рахмхума кама раббаяни сагыро, менің кішкентай кезімде қалай қамқорлық алған болса, я Раббым, сен де оларды сондай рахымыңа, мейіріміңе бөлеші деп дұға қылып жүретін бала пайда болады екен ғой. Оған сол жаңағы мен ойымша ата-анасы балаға кішкентай кезінен Аллаға қарай тәрбиелейтін болса, ол баладан ешқашан жаманшылық шықпайды екен иншалла. Яғни енді баламыздың жүрегіне мейірімділіктің дәнін себу үшін ең алдымен сол имани тәрбие, иман тәрбие беруіміз керек қой. Бәрекелді. Енді адам баласы енді тек қана өзара арасындағы сүйіспеншілік емес, адамдар арасында біз табиғатқа да, жан жануарларға да, Алла Тағаланың басқа да жаратылыстарына мейірімділік танытуымыз керек. Енді біздің бала кезімізде әке шешеміз айтып жататын, әжелеріміз айтып жататын, малдың басынан ұрма деген. Бұл да бір жол ұлттық дүниетанымымыздың біздің кәдімгі сол өзі тамырын шариғаттан тартатынын білдіреді ғой мысалы. Осы жануарлардың арасындағы бір өздері бір мейірім бір көріп қалып жатамыз. Адам үшін бұнда қандай ғибрат бар мысалы? Жалпы жануарлардың арасындағы мейірімділікті жаңа айтып кеткеніміздей, Аллах Тағаланың мейірімді жүзге бөліп бір бөлігін жерге түсірген мейірімінің арқасында оларға салынған солай мейірімділік деген нәрсе. Енді біз олардан жаңағы кейбір адамдар жасамайтын мейірімділіктерді, адамдардан күтпеген мейірімділіктерді көріп атауымызда, Аллах Тағаланың біздерге сол жануарлар арқылы көрсетуі әбден мүмкін. Одан біз осы арқылы ғибрат алуымызға болады. Яғни енді мысалы жаңа табиғат туралы айтып қалдық қой, өзіміздің мына қоршаған ортаға деген біздің жанашырлығымыздың өзі мысалы. Оны жаңа ластамай, соны бір сол өзі Алла жаратқан қалпында сақтауға тырысушылықтың өзі біз үшін үлкен кәдімгі бір
міндет қой енді адам үшін, адамзат үшін жалпы. Өйткені ол міндетті түрде одан біз қандай көзқарас жасаймыз, қалай қарым-қатынас жасаймыз табиғатқа, біз соның бір не пайдасын көреміз, не зиянын көреміз ғой мысалы. Жердегілерге мейірімділік көрсетсең, көктегілердің мейірімі болады деген сөзі бар Пайғамбар Саламның. Яғни жердегі Аллах Тағаланың жаратқан кез келген жаратылысы ол Аллах Тағаланың белгілерінен, аят дейді ғой, белгілерінен барлығы. Барлығын Аллах Тағала жаратты деп, оларды жаңағы Аллах Тағаланың аманаты деп ысырап қылмай әдемі қарайтын болсақ, әрбір жаратылысына Аллах Тағаланан біз мейірім күтеміз. Біздің жаңағы Аллах Тағаланың алдына барған кезде де, осы дүниеде де жаңағы мейірім танытқаннан кейін біз Аллах Тағаланың мейірімінен үміт ете аламыз былай айтқан кезде. Жүсіп Баласағұн бабамыз айтқан екен, кір тигізбей ұста ойыңның өресін, мейірімділік етсең, мейірімділік көресің деген. Енді бұл да бір шариғаттан алынған сөздер ғой енді, мысалы дінімізден алынған сөздер. Жалпы мынау бала тәрбиесіндегі бір қалай баланы тәрбиелеуіміз керек деген қазір мәселе жиі қозғалып жүр ғой. Бала осында болып қай жерден қателестім деген де бір ойлар болады ата-аналарда, мысалы баласы бір басқа бір жаман жолға түсіп жатса. Осы жерде енді осы мейірімділікпен тәрбиелеудің кішкентай кезінен енді біз еркелеп кетеді деп қорқамыз ғой, енді бір қаттырақ ұстау керек. Осының ара жігі, мысалы бір шегі, мысалы кейде байқамай қаламыз, бірінен біріне өтіп кетіп жатады, кәдімгі мейірімділік көрсетсек бір еркелеп кетуі мүмкін деген де ойлар туады бізде. Осының ара жігі қандай болу керек мысалы? Балаға ең бірінші жаңағы мейірімділікті егу ата анасының мойнындағы міндет қой енді. Мейірімділікті егу, осы мейірімділікті егетін кезде тәрбие, ол ата-ана, мектептегі мұғалім болсын, жалпы қоғам, жалпы біздің болашақтарымызға осы мейірімділікті егу барысында жұмыс болып жатады негізінде. Мектептерде де мейірімділікке тәрбиелеп жатады. Бірақ ең бір біздің көбірек ақсап жататын жағымыз, айтқанымен өзімізден көрмеуі мүмкін бала мейірімділікті. Ісімізден көрмейді. Біз өзіміз жаңағы мейірімді бол, тағы басқа деп айтқанмен өзіміз қатал болып жүрсек, ол баладан мейірімділік шықпайды дейді ғалымдар. Біреу жаңағы тақтаға сызып мейірімділіктің формуласын сызып жатуы мүмкін, бірақ өзі қатты жекіріп, ұрып, жаңағы тәрбие беріп жатқан болуы мүмкін. Ол баладан ондай мейірімділік шықпайды дейді. Мейірімділіктің ең жаңағы тәрбиесінің жоғарысын Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам көрсетіп кетті. Жаңағы Аллах Тағала Құранда дереу саған ерісін деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға кез келген салада ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның жаңағы егер де сол жаңағы қатты еркелетіп жіберетін болса, мейірімділікті қатты көрсетіп жіберетін кеннен бала бұзылып кететін болса, онда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам ол қатал болар еді. Ондай қаталдықты көрсеткен жоқ Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның. Мейірімділікке әбден тойдырды ғой баланы, тойдырады. Яғни мейірімділікті көріп өскен баладан мейірімділік шығады екен да, иншалла. Енді қоғам қазір бір өкінішке орай бір мейірімділікке бір шөлдеп тұрған сияқты қазіргі қоғамымызда. Бір әженің арқасы деген бір дүние оқыдым мен газеттен бір біраз уақыт бұрын. Әженің арқасы деген. Осы ата мен әже институты дейміз ғой. Осы тәрбие кішкене соңғы кезде қоғамымызда ақсап кеткен сияқты. Сол әженің арқасы деген әңгімеде, жаңағы әңгіме болғанда мақала ғой енді. Біз кезінде сол әжелеріміз бізді арқалап жүріп шаруасын істеп еді дейді. Яғни әженің арқасының өзінде бір жағынан бағып жатыр ғой енді арқаны. Бірақ сол әженің мейірімі, сол арқа арқылы кәдімгі біздің баланың бойына кішкентай кезінен сіңеді екен жаңағыдай. Сөйтіп өскен кезде ол баланда бір кәдімгі бір қатыгездік шықпайды. Сол мейірім әженің кәдімгі сөзінен, жылы сөзінен болсын, оның айналайынан болсын, оның жаңа арқасындағы жүріп кәдімгі болсын, оның бүкіл жан тәнімен сезініп өсуінің өзі біздің ұрпағымызды бір мейірімді, бір мейірбан, кәдімгі қамқор болып өсуіне бір өзінің септігін тигізген екен. Сол тәрбие, қазір сол тәрбиеден кішкене қол үзіп қалдық. Өйткені жастар көбінесе ата енемен тұрмайды, бөлек тұрады, ата әже ауылда қалып қойды деген сияқты, жастар қалада деген сияқты. Қазір осы бір қоғамдағы бір үлкен бір түйткілді мәселелердің бірі. Осыған не айтасыз өзіңіздің ойыңызды? Жалпы өте орынды деп есептеймін бұны. Өйткені ата-анадан гөрі
Bilemiz ғой, ата-әженің мейірімі өте көбірек еркелетуі де, жаңағы өзіңіз айтқанда арқасында жүрудің өзі бір болу, жаңағы баланы жоғары көтеріп, сол мейірімі көптеп сіңеді ғой балаға. Бұл енді көп жерлерде айтып жатады, ата-әже емес, өзінің әкешесі тәрбиелеу керек қой тағы басқа, бірақ негізінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам немерелерін тәрбиеледі ғой, еркелетті ғой. Тіпті өзі арқасына мінгізіп ат болып та жаңағы мінгізген кездері болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам. Өзінің немерелерін ғана емес, сондай мейірімге мейірімге шөлдеп жүрген бір жаңағы ата-анасы жоқ балаларды да арқасына мінгізіп алған кездері болған пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның. Негізінде жаңағы ата-анаға басыбайлы баланы соның толық тәрбиесіне беріп жібермесе де мейірімділік жағынан ата мен әженің мектебі өте керемет негізінде. Абай айтады, тірі адамның жүректен аяулы жері жоқ дейді. Енді мынау қазір енді өкінішке орай бір сөздермен жүректерге бір қайыл салып қойып жатамыз. Жақындарымыздың, ағайын туыстарымыздың, достарымыздың деген сияқты араласып жүрген адамдардың жалпы осы жүректердің қатаюының қазіргі себептері неде бүгінгі таңда? Бұның енді әртүрлі себептері бар. Сүлейман ибн Абдул-Малик деген халифа өткен ғой. Сол кісінің де бір айтқан сөзі бар. Ол кісі пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламның қабірін зиярат етіп барған кезінде Медина қаласына сөйтіп бір айтқан сөзі бар. Жүрек деген арасында да Аллах тағаланы еске алып тұрмаса тот басады. Қатайған соншалықты темір сияқты тот басып қалады. Сондықтан араларында сахабаларды көрген, сахабалардан сабақ алған жүрегімізді жібітетін біреу бар ма деп сұраған екен да, сол кезде жаңағы Сәлемақ ибн Динар деген сол жердің қадиын алып келеді ғұламасын. Сондай бір оқиғалар болған. Яғни Аллах тағаланы еске алудан, Аллахтан алыстаған жүрек, Аллах тағалаға деген жаңағы құлшылықтарды мойындамау, немесе Аллах тағаланың тыйған тыйымдарына қарай қайта-қайта бара берген адамның жүрегі ол қатаяды. Қатайып тіпті жаңағы темір болып басында жаңағы жасаған Аллаға ұнамайтын істерінен ұялып жүретін болса, кейін сол ісіне мақтанатындай дәрежеге шейін жетіп сондай қатайып қалады екен да. Бұны жібітетін нәрсе енді пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саламға бір кісі келеді да, Аллахтың елшісі жүрегім қатып қалды деп шағым айтып келеді. Жүрегім қатып қалды Аллахтың елшісі деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам ол кісіге: "А, менің түсінгенім, сен жүрегіңді жібітіп арманыңа жететін амал сұрап тұрсың ба менен?" деп бастайды сөзін. Онда сен мұқтаждарды тамақтандыр, жетімнің басынан сипа, жетімдерге мейірімділік көрсет. Сонда жүрегің жұмсарып, және арманыңа жетесің дейді. Бұл жерде енді күнә ғой, енді жалпы жүректерді қатайтатын күнә. Жүректі жібітетін Аллаға деген ғибадат, Аллахты еске алу болып тұр ғой. Мейірімділікті оятып, сосын жаңағы Аллағының ғибадаттарын жақсы көретін болады, күнәні қайтадан жек көретін дәрежеге адам түсетін болады екен иншалла. Бәрекелді ғазиз мырза, енді Алла разы болсын бүгінгі әңгімеңізге. Бүгінгі әңгімеміз көпшілік көрермен үшін өте бір ғибратты, пайдалы әңгіме болды деп ойлаймыз. Алла ісіңізге береке берсін. Әмин. Сіздерге де Алла разы болсын. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы ғазиз Жүсіпов. Келесі жұмада жүздескенше ағайын.